Жолшы мамандығы сәулет және құрылыстан бөлек шығады. Көлік министерлігі мен ғылым және жоғары білім министерлігі осындай ұйғарымға келді. Бұл президент айтқан елдің көлік логистикалық инфрақұрылымын дамытуға бағытталған нақты қадам. Себебі елде сала мамандары өте тапшы. Жол құрылысының қыр-сырын білетін инженерлер аз. Сондықтан болар жылдың әр мезгілінде жырма-жырма шығып жататын жолдардан көз ашар емеспіз. Оған дәлел сол мамандықты оқытатын арнайы факультеттің шоқтыға себеп көрінеді. Әне-міне 11-ші сыныпты тәмамдағалы отырған ұлдана әскер жол инженері болғысы келеді, бірақ дәл сол мамандықты оқу үшін сәулет және құрылыс факультетіне түсуі керек екен. Оның өзінде құрылыс мамандығымен қоса оқуына тура келеді. Жақында ғана жолшы мамандығы бөлек оқытылады дегенді естіп қуанған ол осы саланың білікті маманы болуды армандайды. Алдағы уақытта таңдап жатқан мамандығым жол инженері, яғни оның таңдаған себебім оның ішінде жолдың жағдайын қарастырып, қазіргі таңда Қазақстанда үлкен мәселе болып жатқан мәселелердің бірі. Біздің мектепке ұлттық сапа орталығы келіп, алдағы уақытта жол мамандығын жеке оқытылатындығын айтты. Бұл біз үшін үлкен мүмкіндік. Жолмен байланысты білім бағдарламаларының аздығынан елде жобалаушы, геодезия секілді жоғары білімді мамандар мен зертханашы, асфальт төсеу операторы, механизатор, арнайы техника машинисі сияқты қарапайым мамандарға дейін тапшы. Бір ғана мысал, жергілікті жолдарда 1500-нан астам адам жұмыс істейді, соның тек 10%-ның ғана тиісті дипломы бар. Маман тапшылығының ушығуына автожол мамандығы, құрылыс мамандығының жапсарлас саласы ретінде оқытылуы түрткі болған. 40 жыл өмірін осы салаға арнаған Іңкірбек Мыңбай да жол мамандығын бөлек оқытатын уақыт келді дейді. Бұрынғылар жақсы біледі ғой, кейін-кейіндер жастар онша жолға жағы ынтасы жоқ, жина бір оқытып, соны қолға алу керек қой, оқыту керек, қадағалау керек. Бұл салаға тыңғылықты көңіл бөлу аса маңызды болып отыр, себебі біздің ел Қытай мен Еуропаның басты транзиттік дәлізі, сондықтан білікті маман даярлау болашақтың сұранысы. Инженер мамандарының сөзінше жолшыларды қара жұмысшы деген ойдан арылуымыз керек дейді. Көлік министрлігінің ұйғарымына сәйкес жолшы мамандығын сәулет және құрылыс факультетінен бөліп шығарылатын болды. Одан бөлек біздің мекемеміздің өзінде қазір 4 осы профориентациямыздың арқасында жұмыс жасап жатқан студенттер Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінде 300-ден астам шақырымды диагностикалау жұмыстарын жүргізіп, апаттыққа қаншалықты дайын-дайын еместігін анықтап, сондай жұмыстар жүргізіп жатыр. Қазақстанда 157 мың шақырымға жуық автомобиль жолы бар. Бұл көрсеткіш бойынша әлемде 32-ші орындамыз. 20 миллион қазақстандықтың меншігінде 4,5 миллион көлік тіркелген. Осынша инфрақұрылымға қызмет көрсетіп, тиімді басқаратын мамандарды даярлау ісі кейінгі жылдары кәдімгідей кірігеткен. Қазір елі бойынша 8 жоғары оқу орны ғана жол мамандарын даярлайды. Әлия Мұхтарқызы, Нұрболат Әмір, Талғат Елубеков, Түркістан 24.